Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Сабағымызды жалғастырамыз. Бүгінгі сабақта сіздер есепті шығарудың кезеңдерін пайдалана отырып, берілген жобаны жасауды үйренесіздер. Біздер бірінші сабақтан есепті шығарудың кезеңдерін қарастырған едік. Осы кезеңдерді қазір әрқайсысын пайдалана отырып, біз жобаны жасаймыз. Мысал, Гагарин зымыранының ұшу арақашықтығын есептеу керек. Жердің экваториалды радиусы қанша километр, зымыранның ұшу биіктігі 300 километр жерден бастап есептегенде, сонда ол зымыран жерді бір рет айланып өткен кезде сол ұзындықты есептеу керек, яғни сол арақашықтықты есептеу керек. Бірінші кезеңде біздер есептің қойылымын жазамыз. Ол кезде мындай сұрақтарға жауап беру керекпіз. Нені табу керек? Зымыранның жерді бір рет айналып өту арақашықтығын есептеу керек. Соны табу керекпіз. Не берілген? Бізге мәлім нәрселер олар. Радиус, жердің радиусы, сөйтіп биіктігі. Зымыранның тұрған жер. Нені пайдалануға болады? Формуланы пайдаланамыз. Сосын есептің қойылымы стандарт формасын жазамыз. Атау береміз. Арақашықтықты есептеу деп берсек те болады. Кейін сипаттама соның не туралы екенін жазамыз. Зымыранның жерді бір рет айналып өту арақашықтығын есептеу. Енгізу. Радиус теңгізсек болады. Сосын қаш теңгіземіз биіктікті. Шығару. Арақашықтықты шығарамыз. Бұл жерде формуланы пайдалану керекпіз. Формуланы қазір келесі кезеңде қараймыз. Екінші кезеңде есепті талдау және зерттеу. Осы кезеңде біз формуланы қараймыз. Математикалық модель. Берілгені, не берілген бізге мәлім нәрселер. Радиус, сөйтіп, хаш белгілі, 300 километр. Осыларды пайдаланып, біз арақашықтықты, яғни зымыранның жерді бір айланып өткен арақашықтықты есептеу керекпіз. Оны периметр есептейтін формуламен есептейміз. Яғни периметріміз пи тең 2 пи р. Енді бұл жердегі r-іміз бұл жердің радиусы емес, ол жерге және мына биіктікті де қосу керекпіз. Сонда r-іміз r плюс h-ға тең болады. Сонда периметрдің формуламыз мына ауысады басқаша болады. Сонда былай болады. Периметрдің формуласы 2 пи көбейтілген скобканың ішінде r плюс h болады. Енді нақтырақ мына сандарды қойып көретін болсақ орындарына, сонда былай есептеп шығады. Сонда мынашама 13356 пи болады. Енді пиге байланысты арқарата. Пиді 3014 деп алсақ, бірдеңе қандайдыр сан шығады. Немесе нақтырақ пидің өзін алатын болсаңыздар, онда ол ұзынырақ сан болады. Үшінші кезеңде біз алгоритм құру керекпіз. Алгоритм былай құруға болады бұда. Міне, басы деп жазылады. Одан кейін енгізетін нәрсемізді мынандай фигурамен жазамыз. H теңгіземіз деп айтқанбыз баста. H теңгізетін. Сосын қалған нәрселер бізге мәлім, сондықтан оларды енгізілмейді. Тек H теңгізсек болады. Төрт бұрыштың ішінде формуланы жазамыз. Формула мынандай болды. Жаңа мына жерде қарап өттік, міне формуланы дәлірек жазатын болсақ мынандай болып жазу керек. Мынаның орнына мынаны жазамыз. H бар бұл жерде. Сөйтіп жазамыз мына жерге. Одан кейін экранға шығару. Панель шығарамыз. Сөйтіп программа аяқталады соңғы болып. Енді осыны келесі кезеңде, төртінші кезеңде программасын жазамыз. Программада бірінші айнымалдарды жариялаймыз. H, R, P. Одан соң біз мына алгоритмде H-ті енгізуді сұраған едік. H-ті енгізу. Сондықтан мына жерде енгізу программада ол C++-те C-ін арқылы істетіледі. C-ін H деп сұраймыз қолданушыдан енгізуді. Сосын ол енгізгесін қолданушы. Одан кейін мына формулаға саламыз. Ол P тең 2 көбейтін мына P қадымғы біз есептейтін P-ді 3.14 деп алған бұл жерде. 3.14 көбейтеміз де сөйтіп мына H мен R-ды қосып скобканың ішіне жазамыз. Сонда нәтижесін экранға шығарамыз. Одан соң келесі кезеңде тестілеу керекпіз.
келесі кезеңде, яғни хаш 300 енгізілген кезде периметр мұншама шығу керек. Тексеріп көрейік, мына программам шынымен сонда есептеле ма. Егер олай есептелмесе, онда одан кейінгі кезеңде біз оны талдаймыз, қалай жөндеу жолдарын қарастырамыз. Мына программаны көшіремін, қазір жүргізіп көремін. Жерде қате көрсетіп тұр. Себебі точка запятая қалып кеткен мына жерде. Міне, менен хаш енгізуді сұрап күтіп тұр. 300-ді енгіземін. Enter-ді басам. Сонда мынандай шығып тұр. 41937.8 шықты. Тексеріп салыстырып көрейік. Келесі кезең біз тестілеу кезеңі еді. Қарасақ, мына жерде басқа, сәл басқаша саны шығып тұр. Бұл жерде 41959 шығып тұр. Ал менде 41937 шығып тұр. Яғни 22 километр азырақ шығып тұр. Не үшін олай? Демек, бұл жерде қате кетті бізде. Қате кеткен болуы мүмкін. Мына жерде пи-ді есептегенде біз қате жіберген болуы мүмкін. Пи нақтырақ әлде дәлірек жазу керек болса, 3.14 емес, онда біз пи-дің өзін жаза салайық. Ол былай жазылады секілді. MPI десек, пи-дің өзін әкеп қояды. Ұзын қыл. Оны қолдану үшін, нан қолдану үшін бізге библиотека керек болатын. Қазір көрейік. Жүргізіп көрсек, міне пи-ді танымай жатырмын деп айтып жатыр. Пи-ді не екенін таныту үшін біз библиотекасын шақырамыз. Include CMS дейміз. Енді есептеп көрейік. Менен хаш енгізуді сұрап тұр. 300 енгізсем, мынандай сан шықты. Салысып көрейік. Міне, 300-ді енгізген кезде, міне 300-ді енгіздім. Сосын пи мұншама шығу керек. 41959. 41959 бүтін бір. Міне, бүтін бірімен дұрыс. Міне, тестілеу кезеңінде біз анықтадық программамыздың сәл қате кеткенін. Осы тестілеу кезеңінен біз оны жөндеп алдық, дұрыстап алдық. Яғни 6-шы кезеңде шығару нәтижелерін талдау, яғни осы жерде қорытынды және нәтижелер талдаймыз. Бұл жерде біз қатені таптық. Сөйтіп 3.14-тің орнына, мына жерге 3.14 деп негізінде дәлірек қылып біз MPI-ді жаздық. Яғни дайын тұрған пи бар, өзі секілді соны жаздық. Оның үшін мына библиотеканы қолдандық біз. CMS деген библиотека. Міне қызылмен белгілеп қойдым. Осы нәрсенің өзгеріс жасадық. Сонымен жөнделді. Сонда біз келесі кезеңге өтуге рұқсат беріледі. Сонда 5-ші кезең дұрыс болғандықтан келесі кезеңге өтіп жөндеп. Одан кейін кезеңде біз программаны сүйемелдеуді қараймыз. Сүйемелдеу дегенде, мысалы, жаңа байқаған болсаңыздар, хаш енгізетін кезде ешқандай нәрсе шықпай тұрды, мен тек санды енгізе салдым. Одан кейін нәтиже шыққан кезде де еш нәрсе шықпай, тек сан шығып тұрған еді. Енді соны сәл әдемілік қылу үшін, қолдану үшін не енгізу керек екенін білу керек. Сонда мен мынандай нәрсе жазып қойған мақұлырақ болады. Cout хаш тең деп жазсам, сонда экранда хаш тең деген жазу шығып тұрады. Тіркес шығып тұрады. Сосын нәтиже шыққан кезде де периметр деген жазу шығып тұрады. Осы нәрселерді қоссақ болады. Осы өзгерістерді жазып көрейік. Яғни мына жерде мен былай жасағанымда ештеңе шықпай тұр, қара экран шығып тұрды. Осы қара экранда не енгізу керек екенін тіпті білмеуі мүмкін қолданушы. Ештеңе айтылмаған себебі. Осындай болмауы үшін мен мына жерде
ekranga yazıp koyayım. Kaç teğiniz de. Kaç teğin deyip koyayım. Yemese. Sonunda büyüklük teğinizi gereken bilet. Jürgüz kuruyuk. Mene, yendi sel naktırak oldu. Kaç teğin deyip dur. Menden surap dur teğinizi gereken. Sonunda koldanışı bilet. Sel bolsa da tüsünür. Kaç teğinizi gereken. Sonu yengiz et. Sosun bir dene şıktı. Bırak ol bir dene niye? Niye şıktı? Ол да әлі де түсініксіз болып тұр. Істеп отқан адамға өзіне түсінікті, бірақ қолданушыға ол түсініксіз болады. Мынау не? Не деген сан бұл? Не есептелді мына жерде? Соны айту керекпіз. Яғни, мына жерге мынандай нәрсе қосам. Периметр есептелді деп айтам. Немесе p деп, p тең деп қоямын. Көпшілік matematikada p deb belgiliydi. Sonuqdan qo'llanuvchi tushunadi perimetr ekan. Endi qaydan yurgizib qo'yib programma ne o'zgarish bo'lganini ko'ramiz. Mana h so'rab turibdi. H teng deb 300 engizaman. Sosin p teng deb aytib turmagan. Ne hisoblanganini bilib o'tiradi sonda qo'llanuvchi perimetr hisoblangan. Jarayti. O'sha narsani suyumildir desek bo'ladi. Bundan da boshqa narsalar qo'sa berib bo'ladi. Qarayni. Бірақ өзіңіздің фантазияңызға байланысты ағарады. 7-ші кезеңге келдік. Осымен есебімізді толық барлық кезеңін өтіп шықтық. Қандай кезеңдер еді олар? Олар мына кезеңдер еді. Бірінші есептің қойылымын қарадық. Одан кейін есепті талдадық, зерттедік. Яғни формуланы, қандай формула қолдануы керек екенін осы жерде біз қарадық. Одан кейін алгоритмін құрдық. Алгоритмде біз блок сызба түрімен алгоритм құрдық. Одан кейін программасын жаздық. Программаны тестіледік. Тестілеу нәтижесінде біз қатесін көрдік, кемшіліктерін. Ол кемшіліктерді есепті шығару нәтижелерін талдап, жөндедік. Одан соң 7-ші ең соңғы кезеңде оны сүйемелдедік. Яғни әдемірек қылып бір мәтіндерді қостық ішіне. Осымен барлық кезеңдерді өткен болдық. Енді үйге тапсырма. Сіздер мектепте оқитын пәндеріңнен алған бағаларыңды енгізгенде орташа бағасын есептейтін программа жазыңыз. Яғни тапсырманы кезең-кезеңмен шығарыңыз. Яғни осы тапсырманы кезең-кезеңмен мына 7 кезең, жаңа қарап өткен 7 кезеңнің бәрін өткізіп осылай шығарып көріңіз. Осымен сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыз.